Йоу, барлықтарына сәлем, достар, сәлем болғанмен Найкош, қалайсыңдар, достар, амансыңдар ма, жақсысыңдар ма? Достар, бүгінгі видеода мен өте керемет жительдерді, шахтерда жұмыс жасайтын, егін егетін жительдерді көрсететін боламын. Ал сіздер болсаңыздар, жай ғана бұл видеоға лайк басып, арнаға жазылып, қолдап кетіңіздер. Біз 100 подписчикке тез-тез жетіп алайық, достар. Ендігі біздің мақсатымыз 100, сосын 500, сосын 1000, достар. Ал сіздерден қолдау күтемін, лайк басып, арнаға жазылыңыздар. Ал енді біз видеоға қарай кеттік, достар. Йоу, достар, бұл мод көрсетпестен бұрын сіздерден лайк және каналға тіркелуді сұраймын. Және бұл модтың ссылкасы описанияда немесе комментарияда болады, міндетті түрде жүктеп алыңыздар. Так, бізде осы жерде өте керемет осындай мобтар болады, иә. Так, өте керемет, достар. Бұл модты өздеріңіз жүктеп алып көрсеңіздер болады. Бұл өте прям дерзкий модтар. Так, біздер осындай алып аламыз кәдімгі, сіздерге қазір бір бірлеп көрсетемін. Так, мына ішінде де бәрі түгел ғой да, нормально, нормально. Так, ешқайсысын қалдырған жоқпын деп ойлаймын. Так, так, қайтып қарап жіберейін. Так, мобтардың ішінде тұрады жалпы көп бәрі. Так, иә, бәрін алдым, походу, иә, бәрін алдым. Так, достар, мынау дейтін, короче, бірдеңе бересің, короче, мынау моб емес, мынаны бірдеңеге айырбастайсың, короче, бұны не істемей ақ қойыңыздар, мынаны сол. Так, бірінші мынау дейтін біздің, короче, житель. Бұл, короче, мынандай берсеңіздер, мынаны, осыны берсеңіздер, сіздер, короче, жақсы көріп қала ма бірдеңе, мынаны толық білмеймін. Модтың сілтемесі описанияда, өздеріңіз қарап аласыздар. Қалай көмектесетінін де білмеймін, шынымды айтсам, иә, бұл модпен толық таныспадым. Өздеріңіз қарап алсаңыздар болады, иә. Так, мынау дейтін, типа, қазір мынау шахтада жұмыс жасайтын жительдер. Так, оппа, өте керемет, достар. Және де бұның пайдасы бұл дейтін осындай көмір болса, тем не. Достар, видео үзіліп кеткеніне кешірім сұраймын. Так, біз жалғастырамыз, иә. Мына бұл модтарды қазір мына пайдаландым. Мынау, так, бәрі изумруд, алмаз, иә, біз дейтін, так, бәрін қолданып болдық. Қазір қолданғандарымызды лақтырып тастайтын боламыз. И, кстати, айта берейін, достар, мына модтардың өзінің пайдасы бар. Типа, сіздерге, мысалға, алмазды не істеп жатса, соғып жатса, сіздерге алмаз береді. Міне, көріп тұрсыздар ма? Өте керемет. Мына изумруд, мына жерде железо, золото, көмір, тас. Короче, қазір бәрін алып шығамын. Өте керемет та, достар. Бұл қанша минут сайын білетінін нақты білмеймін, әйтеуір бір шамалы минуттан кейін береді. Өте керемет, иә. Мына золотой алып алдым, походу. Мынау не, изумрудты да алып алған сияқты, походу, иә. Так, мынау алмаз, иә, өте керемет, иә. Так, біздер енді егін егетін нелерді көрсетейін. Так, алдымен осыны көрсетіп жіберейін. Мынау дейтін, типа, бір ілініп тұрған житель, иә. Так, бұны так, иә, короче, ал мына мынау дейтін, короче, ой, иә, осы дейтін егін егетін житель. Свекло, мынау картоп егетін. Так, мынаны да ар жаққа, ну, так, осы мынау дейтін, типа, не, осыған айырбастайсың, бағана айттым ғой, достар, иә, осыны осыған айырбастайсың. Мынау да бағанағы көмекші житель ма, білмедім, ал түсінбедім вообще. Так, өздеріңіз қарап аласыздар деген ойдамын. Так, мынау морковь егетін, мынау так, егетін, короче, иә. Так, мынау дейтін, достар, айырбастайсың, типа, мынаған, иә, түсінікті бәрі. Алмаздар береді, иә, өте керемет пайдалы модтар. Енді, достар, енді біздің енді осымен видеомыз аяқталды. Ұнаса, лайк басып, арнамызға жазылып, қолдап кетіңіздер, достармен бөлісіңіздер. Модтың сілтемесі описанияда. Давайте, жігіттер, болғанмен Накош.